6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтері бойынша ғаламшырдағы 92% адамның, яғни 10 адамның 9-ы лас ауамен тыныс алады. Мен Танабай Қазбек, мен кішкентай кезімнен бастап көп заттарға қызықтым. Оның қалай жұмыс істейтіні туралы, оның қалай қызмет атқаратыны туралы білу маған қызық болды. Тіпті үйде тұрған шамның қалай жанатынын, қалай жұмыс істейтінін білгім келді. Оны көбісінен сұрап, кейіннен түсіндім. Мен 2017 жылы қаңтарда өзім тыныс ауруымен ауыратынымды білдім. Мен өзімнің тұрып жатқан жерімнің ауасы қандай, ауаның құрамында қандай зат бар екен білу мен үшін өте қызық болды. Негізі балалар, таза ауаның құрамында не бар екен білесіңдер ме? Арғырайтында, жерде, жер планетасында таза ауаның құрамы осындай болады. Оттегі 21%, азот 78%, көмір қышқыл газы 0.3%-ын құрайды. Ал қалған неон, гелий, криптон секілді инертті газдар 1%-ын құрайды. Ауаның құрамында осындай газдар бар екенін білдік. Оның адам денесі үшін өте маңызды бөлігі ол оттегі. Ауаның ластануы дегеніміз ауаның құрамындағы зиянды газдардың шектен тыс мөлшерден асып кетуі. Ондай жерлердің көбеюі. Қазгидромет сайтының мәліметтері бойынша бұндай ауаның ластануына көптеген заводтар салынып жатқан әсері, яғни заводтан шығатын түтін, автокөліктер өндіретін метан газдар болып табылады. Бұл газдар адамның яғни көптеген жануарлардың, өсімдіктердің, адамдардың ағзасына кері әсерін тигізеді. Бұл ауада шашылған газдар мегаполистерде ең үлкен проблеманы туғызуда. Қазіргі таңда мегаполистердің ластануы дегеніміз ол ауа бассейне, қорғасын, формальгидет және бензопирен газдардың шашылуы болып табылады. Олар ауада белсенді түрде байланыс түзіп, 3-4 санаттағы қауіпті төндіреді. Соңғы жылда Қазгидромет сайтының өлшемдері бойынша Қазақстанда көптеген заводтар салыну арқылы және көптеген машиналардың импортталуының арқасында біз ауа құрамы, ауа бассейні ластануда. Айта кетерлік зат, мысалы, біздің Алматы қаламыз көз алдымызда экологиялық катастрофаға ұшырауда. Яғни соңғы 10 жылдың ішінде Алматы қаласы Орта Азиядағы ең лас қалалардың қатарына енді. Қазгидромет сайтының ақпараттары бойынша бұл ақпарат жылдан жылған сайын артуда және бұл адамдар денсаулығы үшін зиян келтіруде. Бұл ақпаратты көбісі, адамдардың көбісі біле бермейді, білетіні бар, білмейтіні бар. Сондықтан мен өзіме осы саланы зерттеу қызық болып табылды. Сондықтан осы жобаны жасадуға мақсатын ол өзіме де басқа адамдарға қолайлы, яғни өте кішкентай кіші өлшемді нақты ақпарат беретін құрылғы жасау. Көріп тұрғандарыңыздай бұл қалта қуаттағышымен жұмыс істей береді. Қосып көрсететін болсақ, менің құрылғым ол тез арада өзіне ақпарат жинайды. Қазір дисплейде көріп отырғаныңыз ол осы жердегі, тұрған жеріміздегі бөлмедегі SOX газының мөлшері.
қазіргі мөлшер ол 107 болып табылады. Яғни ол 1000 миллилитрде 107 SOF газының өлшемі. Бұл құрылғыны мен өзімнің сыныптасым Ғабит деген сыныптасыммен және менің оқып жүрген мектебінің робототехника үйірмесінің жетекшісі Қадылбеков Әділетпен бірге сол жылы бастап кеттік. Шамамен алғанда біз бір айдың көлемінде осы құралды жасадық. Осы құралды біз Arduino Mega 2560 платасының негізінде жасадық. Arduino Mega 2560 дегеніміз ол ақпараттық платформа. Ол Atmega деген микроконтроллердің негізінде жасалып шығарылған. Бұл платформада 54 кіріс шығыс бар. 14-і цифрлық, 4 UART, ал қалғаны аналогтық кіріс шығыс. Бұл құралды таңдаған себебіміз ол өте аз мөлшерде тоқ тұтынады. Яғни 5 вольт қана тоқ тұтынады. Бұның түп нұсқасы Италияда жасалады. Бұл ақпаратты көп деген сенсорлар арқылы есептесе болады. Мысалы, біздің құрылғымызда DHT22 және MQ35 деген сенсорларды қойдық. MQ35 сенсоры ол ауаның құрамындағы аммиак, бензоль, спирт, түтін, газ, басқа да газдарды өлшеп, алдында айтып кеткен Arduino Mega платасына жіберіп отырады. Және DHT22 ол ауаның температурасын және ылғалдылығын өлшеп, ақпарат базасын толықтырып отырады. Бұл ақпаратты кішкене көбейту мақсатында біз дисплейді қойдық. Ол дисплейде біздің қазіргі сол уақытта болып жатқан SOX газының мөлшері және ол қалыпты немесе қалыпты емес деген ақпарат шығып отырады. Егер бұл ақпарат көлемі мөлшерден тыс болып мөлшерден тыс болған жағдайда ол қызыл түс жанып дыбыс береді. Ауа құрамын әр жарты сағат сайын есептеп отыру үшін бұл жерде біз желдеткіш вентилятор қойдық. Ол ауаны айналдырып қозғалысқа келтіріп отырады. Біз осы жоба арқылы көп деген эксперимент жасадық. Мысалы, біздің мектебіміздегі екі кабинетке бардық. Онда Си жүйесі бойынша 140-тан аспау керек дәреже аспады. Яғни ол жерде 1000 миллилитрге шаққан кезде 107 және 106 деген көрсеткіштер беріліп отырды. Және далаға шыққан кезімізде ол 115 деген көрсеткішті көрсетті. Бұл кішкене де болсын біздің ауамыз таза деген ақпаратты береді. Бұл жобамен бірге біз көптеген жарыстарға, көптеген ғылыми жобалардың көрмелеріне қатыстық. Оның ең ірісі алдыңғы жылы Алматы TechUp 2018 болып табылады. Ол халықаралық жарыс болғандықтан ол көптеген елдерден келген қатысушылар болды. Біз оларға өзіміздің құралымызды таныстыра отыра, біз оларға жаңа нәрсеге баш еттік. Басқа да жарысымыз ол IMAP 2018 бизнес жобалар болып табылады. Ол онда біз 98 үміткердің арасында 8 финалистікке түстік. Онда біз ең үздік эко жоба номинациясын жеңіп алдық. Бұдан басқа біз көп деген ірі ғылыми жобалар көрмелеріне қатыстық. Көп деген жобалар қазір дамытылуда, оны кәсіби деңгейге жеткізуде. Мен де оны қазір жетілдіру үстіндемін. Мысалы, Arduino Mega-дан басқа одан да мықты, тез әрі ақпарат көлемін көп сақтайтын басқа да платалар бар. Әлемде MQ35 және DHT22-ден мықты, нақты, тез арада ақпарат беретін сенсорлар бар. Оны осы тұрған сенсорлармен алмастырып, жақсартқым келеді. Және қазіргі 21-ші ғасырдың талаптарына сай, мен бұл жобаға баламалы энергия көздерін қосып келеді. Яғни автономды түрде қозғалатын күн панельдерін қосу. Және бұны бұл жобаны ары қарай дамыту үрдісінде, бұл тек қана ауа құрамын зерттей ғана отырмай, ауаны тазартатын аппарат қосып келеді. Егер менің көздеген жобам ойлаған мақсатындай болатын болса, бұл көп деген қалалардың мәселелерін шешуге ықпал ететін сенімдімін. Назарларыңызға рахмет.